Армыстар 24 кезе тарнасында пікірлесу бағдарламасы. Бүгінгі мерекелік бағдарламамыздың қонағы Қазақстанның қалық әртісі мемлекеттік сыйлықтың лауреаты танымал әнші Роза Қуанышқызы Рымбаева. Роза Қуанышқызы, мерекеңіз құтты болсын. Бірге болсын. Енді әдетте өзіңіз 8 наурызды қалай қарсы аласыз? Бұл мереке сізге несімен ұнайды? Біріншіден 8 мартта мен наурызды міндетті түрде сахнада қарсы аламын. Себебі бұл мерекелік күн болғандықтан өнер жұлдыздары, өнер адамдарды көбінесе сахнадан көресіздер 8 март күні. Біз бүкіл халықты, аналарымызды құттықтап, әнімізді шырқап атамыз. Жалпы 8 март мен үшін ерекше мереке. Аналарымыздың мерекесі. Аналарымыз бізді дүниеге әкелмегенде, бүгін біз барымыз ба, жоқпыз ба бұл өмірде. 8 март күні ұлдарым, Әли мен Мәди, мені өздерінің қолдарынан жасалған сыйлықтарыменен, не болмаса гүлдеріменен таңертең көзімді ашқан кезде құттықтап тұрады. Ол жылдағы дәстүр. Бұл ең үлкен сый шығарсы үшін. Ұлдарымның қасында болғаны, ұлдарымның мама, сізді құттықтаймыз деген тілектері, аманшылығы мен үшін әрине ең бірінші бақыт. Роза Қуанышқызы, кішкене қазақ эстрадасына ойыссақ деп отырмын. Қазір көбінесе бір жалт етіп жоғалып кететін жас әншілеріміз көп. Кез келген әнші өнерге қатысы жоқ па, бар ма? Кез келген әйел үйде отырған, не болмаса жігіт фонограмманы жазады да, қазір сахнаға шыға береді. Сондықтан құлдырап кетті деп ойламаймын. Саны көп, сапасы жоқ, жұлдыздар көбейіп кетті. Және де кез келгені жұлдыз. Хабарлағанда да жұлдыз, сахнаға шықса болды жұлдыз. Ал енді нағыз кәсіби деңгейде өзінің даусын, өзінің шығармашылығын жанды дауыспенен, жанды оркестрменен көрсетіп жүрген жұлдыздар өте аз. Сондықтан азды болса саз деген сөз бар, шынында да көп болғандықтан соның арасында нағыз таланттарды көрмей жатады. Нағыз таланттар қолдау көрмей жатады. Саны көп, сапасы жоқ, сол жұлдыздар бірінен кейін бірі ақша тапқан айту клип жасап шығып атыр, шығып атыр. Олардың барлығы уақытша болатын сондықтан. Нағыз талантты қолдап, нағыз талантты көтеріп жүрген меценаттар дейді ғой сол. Жетіспейді. Орта буынның өздері әнші болып халыққа танылып көрінгеннен кейін бір актер болсам, киноға түсіп, сол басқа қырымнан өзімді танытсам, басқа қырымнан көрінсем деп ойлайды. Осы тұрғысынан бір киноға түсу, актер, актриса болу жөнінде. Менің негізгі мамандығым театр және кино актері. Мен өзімнің мамандығым бойынша сабақ беремін. Мен Жүргенов атындағы өнер академиясында мұғаліммін, профессормын. Сахнада жүрген әншілер егер де киноға түсіп, нағыз өзінің актерлік шеберлігін көрсетіп, нағыз дарынын көрсетіп атса, әрине оған тек қана қуанасың. Біздің көптеген студенттеріміз осы оқу үстінде міндетті түрде киноға түсіп жатады. Ол кино дегеніңіз үлкен дарындан да емес, кейде типаж деген болады. Сол типі келіп тұрады осы рөлге. Сондықтан киноға кәсіби әртістер де түсіп жатады, және де көшеден кездесіп қалған кездесоқ адамдарда киноға, киноның жаңа негізгі кейіпкері болып шыға келеді. Кино деген өзі сондай өнер. Жалпы біздің академияны бітірген студенттеріміз, біздің актерларымыз, кәсіби өнердегі жүрген актерларымыз киноға түсіп атса, неге қуан басқа? Ол бір жағынан ән айтып атса, бір жағынан сіздер сияқты хабар жүргізіп жатса, әрине мен оған тек қана қуанам. Яғни оның өзін бір басқа қырынан көрсете білгендігі. Себебі бұл эстрада жанрындағы әртістің өнері, ол әр түрлі жағынан көріне білу керек. Ол өзі актер болу керек, өзі орындаушы болу керек, өзі сценарийді жаза білу керек, өзі бір жағынан режиссерді болу керек, жан жақты болу керек. Эстрада әртісі дегеніңіз міне әрі биде билеу керек, әнді айту керек, рөлде орындау керек, әдебиетке жақын жаңағы ақындығы да болу керек, жалпы жан жақты болу керек. Сонда осындай адамдар сахнаға шығып өнерін көрсете алады. Би жағынан да, ән жағынан да, кино жағынан да, театр жағынан да. Ол кәсіби орындаушылардың негізгі
мамандығы сол. Біз соған үйретеміз. Мен содан сабақ беремін. Әли өзін шынайы маман ретінде көрсеткісі келеді. Солай халық оны қабылдаса дейді. Танымал адамдардың баласы ретінде емес. Әрине, бірінші күннен бастап сахнаға шыққанда ол өз музыкасы менен, өзінің аранжировкасы менен, өзінің жаңағы қойылымы менен клиптерінің барлығына өзі жекелей тікелей араласып, барлығын өзі ұйымдастырады. Себебі ол біледі. Бұл қандай музыка болу керек, ол қандай қойылымда болу керек, оған қандай би қою керек, оған қандай оркестрлік өңдеу жасалу керек. Оның туған күннен бастап оқығаны музыка. Қазіргі біздің эстрададағы жүрген жастарымыз ренжімесін, менің балам олардың қасында өте білімді. Себебі 15 жыл тек қана музыканы оқыған бала. Сондықтан әрине кәсіби деңгейді ғана көрінгісі келеді. Екі ұлымды да міндетті түрде музыкаға бар деген емеспін. Әкесі де оны ойламаған. Мен Әлиді жалпы тасқын екеуміз 7 жасқа дейін жалпы математикаға тілге дайындағанбыз. Бірақ ол 7 жасында жоқ мама мен міндетті түрде музыка мектебіне барамын, фортепианоға барамын деп. Ол сол 1-ші класстан бастап Байсетов мектебінде оқып кетті. 1-ші класстан бастап оқығаны 4-5. Жалпы осы колледжді кәсіби музыкант, пианист ретінде қызыл дипломмен бітірген. Тасқынаға әкеңіздің тәрбиеңізді көрген Әлидің өзі қазір кәдімгідей бір қарапайым қазақ баласының кейпін танытады. Адамның қанында шығар, тектігінде шығар. Әлидің бет әлпеті, түрі, жүріс-тұрысы, мінезі, барлығы папасы. Сондықтан папасының мінезі, мәдениеті, бүкіл осы еңбекқорлығы шынында да Әлиге берілген. Және де туған күннен бастап көргені менің тәрбием. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны лесің дейді. Егер де бала семьяда тек қана жақсы тәрбие, жақсы қарым-қатынас, бір-біріне сыйластық дегенді көріп өссе, одан басқа бір шектен шыққан мінез болмайды деп көрінбейді деп ойлаймын. Сіздің жыл сайын Мәскеуде болмасын, Тбилисиде болмасын, өзіміздің Қазақстанның өзін тыс қойғанда есеп беру концертіңіз өтіп тұратынын білеміз. Бірақ бұл әйел адам үшін, нәзік жанды үшін қаншалықты қиын? Жеңілірек болатын, себебі мына Республика сарайының арендасы, Астанадағы Конгресс холдың арендасы азырақ болатын. Осы былтырдан бері жаңа ремонт жасаудан өткеннен кейін оның арендасы енді 10 есе қымбаттап кетті деп айтуға да болады. Себебі дыбыс жағын және де мынау жарық жағын, свет жағын біз қосымша тағы да алып кеп қоямыз. Себебі телевизорға түсірген кезде жетіспейді залдағы сол техникалық жағдайлар. Және де осы жаңа бағаменен ремонттан кейін біздің бағамыз осындай деген сондай дүниелерді бізге айтты. Енді амалсыздан мен былтыр май айында өткіздім есеп беру концертінде. Және де менің концертім басқа әншілерге қарағанда жанды дауыспен және де үлкен оркестрмен өтеді. Ол үлкен оркестрдің өзінің бағасы, оның нотасы, оның дирижерларының жұмысы, оның партитуралары, оның барлығы бөлек ақша. Сондықтан әрине концерт өте қымбатқа түседі. Бірақ қымбатқа түскенмен қоймай, мен өткізген себебім, мен жылда есеп беруге дағдыландым. Сондықтан халықтың алдында жылдағы өзімнің дауысымды, шығармашылығымның қандай деңгейде екенін, қандай жаңа әндер пайда болып жатыр менің бағдарламамда. Бүгінгі күні мен қандаймын? Мысалы, қазір 40 жылға жақын еңбек етіп келемін осы сахнада. 38 жыл ән салған Рымбаева бүгін қандай әнші екенін халық көрсін деп, мен ең бірінші бұл концертті өзімнің бүгінгі деңгейімді көрсету үшін жасаймын. Бізге келгеніңізге көп-көп рахмет. Мені құрметтеп осы хабар арқылы көрермен мен кездестіргеніңізге үлкен рахмет. Келешекте де әр қашанда сіздерге көрерменге осылай шын жүрегіммен келіп әңгімелесіп тұруға әр қашандаймын. Құрметтеріңізге көп рахмет, мерекелеріңізбен. Естеріңізге сала кетейік, пікірлесу бағдарламасының мерекелік қонағы Қазақстанның халық әртісі, қазақ халқының танымал әншісі Роза Рымбаева. Ал біз сіздермен ертеңге дейін қоштасамыз, сау саламатта болыңыздар.